Алдағы тәуліктерде еліміздің барлық аймақтарында тұрақсыз ауа райы сақталады. Қар жауады, тұман түседі және желдің екпіні күшейеді. Әсіресе бұл құбылыс солтүстік өңірлерде жиі байқалады. Сондықтан көлік жүргізушілердің жолда абай болған абзал. Өйткені жылдамдығы секундына 20 метрге жететін желден аттам жерді көру қиынға соғады. Ал оңтүстік және батыс облыстарда қар аралас жаңбыр жауып, қарды көктайғаққа айналуы ықтимал, дейді синоптиктер. Дауылды ескерту бүгін жіберілді. 25-ші қаңтар күні Ақмола және Павлодар облыстарында оңтүстік батыстан соққан желдің күші 15-20 метр секундқа дейін күшейеді, ал кей жерлерінде екпіні 23-28 метр секундқа дейін жетеді. Ал күндіз екпіні 30 метр секундқа дейін болуы мүмкін. Және кей жерлерінде бұрқасын болады.